Мамандық таңдауда қателік болмауы тиіс. Қарағандыда дұрыс таңдау жаса жобасы іске қосылды. Жұмысшы мамандықтар жайын түсіндірер жоба аясында 10 колледж бен меморандумдық келісім жасалды. Толығырақ сюжетте. 2021 жылы Қарағанды қаласының жастар ресурстық орталығы дұрыс таңдау жаса жобасын іске қосты. Ол жастар арасында жұмысшы мамандықтарын насихаттауға арналған. Осы жоба аясында Қарағанды колледждері арасында кәсіби шеберлік байқауы бастау алады. Ол колледждермен жастармен түрлі бағыттарда кездесулер ұйымдастырады. Сонымен қатар жұмысшы мамандықтарды насихаттайтын өз саласындағы үздік студенттерді анықтау үшін байқау ұйымдастырылатын болады. Яғни байқау тәжірибе түрінде, яғни осы колледждардың базаларында ұйымдастырылатын болады. Яғни 5 бағытта ұйымдастырылады. Бұл жаңа құрылыс мамандығы бойынша аспазшылар, сварка бағыты бойынша сияқты, сонда бағыттар бойынша осы айдың аяғында конкурс ұйымдастырылады. Қала аумағында жұмысшы мамандықтарын оқытатын 13 колледж жұмыс істейді. Олардың студенттері осы жобаға қатысады. Осылайша жұмысшы мамандықтары бойынша бәсекеге қабілетті мамандар санын арттыру үшін жағдайлар жасалады. Қала экономикасын дамыту үшін жұмысшы кәсіптерінің маңыздылығы мен қажеттілігі түсіндіріледі. На базе нашего колледжа, Институт техники строительства. Біздің колледж базасында жұмысшы мамандықтары бойынша кәсіби мамандар даярлау жүргізіледі. 3 жылдан астам уақыт бойы біздің колледжде құзыреттілік орталығы ашылды. Онда біз студенттерімізді 9 бағыт бойынша дайындаймыз. База 18 шеберханамен және 8 зертханамен жабдықталған. Қазір балалар қазан айында өтетін кәсіби байқауға дайындалуда. Қарағанды елдің индустриялық өнеркәсіптік орталығы, халқының 1/3 бөлігін жастар құрайды. Сондықтан жұмысшы мамандықтарының мамандарын даярлау, еңбек нарығын жақсы мамандармен қамтамасыз ету қала экономикасына тікелей әсер етеді. Осы дұрыс таңдау жобасының аясында біз барлық колледждерге барып, колледждердің басшылығымен танысып, тынысымен танысып, қандай колледжде қандай мамандықтар оқытады, ішінде не бар, соның бәрін көріп, танысып, ақылдасып бердік. Яғни біз жоба аясында колледждерге не ұсына аламыз, олар бізге, онда оларға қандай қажеттілік керек, соның бәрін анықтадық. Соның бәрін ескере отыра біз жаңағы сол тақырыптар бойынша жаңағы жастармен кездесулер өткізетін болады. Қарағанды қаласының колледждері арасында кәсіби шеберлік байқауы 25-28 қазан аралығында өтеді. Арман Қазбекұлы, Айша Үсенбекова, Шалқар Алтынбеков, Николай Шевелев, 5 арна.